Қазақстанға келетін турист жыл санап көбейіп келеді. Мәселен, былтыр шетелден 1,5 миллион қонақ келсе, отандастарымызды қосқанда барлығы 9 миллионнан астам адам саяхаттаған. Бұл алдыңғы жылмен салыстырғанда 17% көп. Бірақ келушілердің арыз шағымы да азаяр емес. Баға мен сапа сай емес деп налиды олар. Бұған не себеп? Тақырыпты Дамир Берікұлы саралап көрді. Ұлттық статистика бюросының мәліметінше елімізде туристер көп баратын мекен Алматы таулары, Көлсай көлдері мен Шарын шатқалы шетелдіктер мен отандастарымыздың арасында бірінші орында тұр. Ал онан соң Бурабай курортты аймағы танымал. Қарт Каспийдің жағасындағы киелі Маңғыстау үшінші орынға жайғасса, төртінші орында Түркістан тұр. Бесікті Алтай өңірі, яғни Қатонқарағай түйіндей тұмса табиғаты таңдай қақтыратын Бурабайдан бірнеше есе үлкен Шығыстың жауқары неге соңғы орында қалды екен? Астана Алматы қаласына барам десеңіздер, ол жаққа тікелей әуе рейсі жоқ еді негізінен. Қазір уақытта сол мәселені көлік министрлігі қарау үстінде. Ол жаққа барудың өзі де бір мәселе болып отыр ғой. Жалпылама алған кезде Қазақстанның өзі мынау шытырман оқиғалық туризмге жақындауы келеді. Қатонқарағайға баратын кезде сіз мысалға кейбір табиғи көрікті жерлерді көру үшін тіпті атпен баруыңыз мүмкін да, ол жаңағыдай табиғи географиялық неге байланысты, сонысымен ерекше өзі. Жоғарыдағы тізімде байқағаныңыздай Балқаш пен Алакөл жоқ. Туризмді дамытуға сұранып тұрған аталған су айдындары неге көпшіліктің сұранысына ие емес? Алакөлде демалыс орнын ашып, кәсібін дөңгелетіп отырған Аманғайша Ақажанованың айтуынша, жұрттың бұл жаққа келгісі келеді, бірақ әлі де жол машақаты бар. Одан қалды туристердің жағдайын жасау үшін қарапайым жарық тапшы. Электр энергиясының тұрақсыздығы тек қана туристер, демалушылар үшін ғана емес, кәсіпкерлер үшін де өте үлкен қиындықтар туғызып отыр. Свет өшіп қалды деген сөз, ол барлық жұмыс тоқтап қалды. Ешқандай біз тамақ дайындай алмаймыз, ешқандай тазалық жұмыстарын жүргізе алмаймыз. Туристерді мазалайтын тағы бір мәселе қымбатшылық. Қапшағай мен Бурабайға барғанша теңіз жағасындағы Түркияға тартқан абзал дейді көпшілік. Кәсіпкерлер мұны мемлекеттік қолдаудың жоқтығымен түсіндіреді. Ал Бурабайдың туризмге жауапты басқарма басшысының сөзінше, баға сұранысқа сай түзіледі. В летний период. Жаз мезгілінде курортта баға қымбат екенін даусыз, біз одан хабардармыз. Бастысы бағасы сапасына сай келсе болған. Сол үшін қазір кәсіпкерлермен жұмыс жүргізіп жатырмыз. Бірақ таңдау қашанда бар. Себебі бір ғана Бурабайдың өзінде 200-ден астам демалыс орны орналасқан. Бірақ сол 200-дің жартысынан астамы тек жазда ғана жұмыс істейді. Сол себепті сұранысты мейлінше табысты пайдаланып қалуға тырысатыны сөзсіз. Сарапшылардың сөзінше Қазақстан үшін туризм мұнай мен пайдалы қазбалардан кейінгі елдің негізгі табыс көзіне айнала алатын әлеуеті бар сала. Бірақ ол үшін мемлекеттік деңгейде үлкен көңіл бөліну қажет. Қала берді президент жанынан ведомствоаралық кеңес құрылып, салаға мейлінше маңыз берілсе дейді мамандар. Сонда ғана кедергілерді еркін жойып, туризмді түбегейлі дамытуға мүмкіндік туады. Дамир Берікұлы, Болотбек Табалдиев, хабар.